Қауіпсіз тағам күнді акциясын өткізіліп жатыр. Акция тегін түрде өткізіледі. Келіңіздер, күнделікті алып жүрген тағамдарыңызды тексеріп алыңыздар. Бүгін қаладағы базарлардың бірінде ұлттық сараптама орталығы филиалы мен қоғамдық денсаулық сақтау департаменті мамандары тұтынушыларға тегін зертханалық сараптама қызметін көрсетті. Базардың ортасында көрсетілген қызметке денсаулығы мен дұрыс тамақтануға мән беретін ақтөбеліктер жүгінді. Ну, тексерватым, білмеймін, мана, нені, кабачок проверила, нормально, перец нормальный пока. Енді, қаз вот жуаны специально, жуа самалы норма превышает, да? Қандай жасы, қандай жамен. Ну, вообще, енді бәрі привозной ғой, в любом случае. Бұл акция үлгі ретінде облыс бойынша өтіп жатыр. Бұған дейін қауіпсіз тағам таңда акциясы Алға, Мұғалжар, Шалқар аудандарында өткен. Жыл бойы жүреді. Мақсат тұтынушыны өз құқығын білу, қорғау талап етуге дағдыландыру. Бақша өнімдерінің жаңағы сауда орындарынан сатып алу жөнінде, сонымен қатар сатып алып жатқан кезде міндетті түрде сапасын және қауіпсіздігін көрсететін құжаттарды сұрауға тұтынушы құқылы, сонымен қатар мына тағам өнімдерін сатып алып жатқан кезде оның сатылып жатқан жеріне, оның сақтау нелеріне, жағдайларына міндетті түрде қарау керек. Сатып алғаннан кейін де оны пайдаланар алдында міндетті түрде ағынды суға жуу керек. Мәселе жыл 12 ай, әсіресе көктен бастала өзекті, өйткені жер-жерден базарларды ертепскен өнімдер қаптайды. Мәселен, мамыр маусым басында содадағы қарбыз қауын қолдан жетілдірілген болуы әбден мүмкін. Химиялық қоспаға ағзаңызды уламас үшін сапасына көз жеткізген дұрыс. Көктен уақытында нитрат превышение болды, абрикостарда көп болды, нектариндерде көп болды, сливаларда да. Қазір енді уже азайды, нормаға келіп жатыр. Қарбыздарды көп болды. Қазірді келіп атыр ұжы нормаға. Нитраттары азайып. Қазір енді көвіне местіне келіп атыр ғой. Местіне енді нормальны келіп атыр. Нитрат. Айтамыз, запрет жасап, сатпаныз деп, айтамыз. Енді алманыз деп, келесінде әкелменіз деп. Әкеліп атса, біз сразу лаборатория әкеліп тексеріп. Көвіне біздер енді мескімдаттан қазір текселген деттер келіп атыр. Актюбинский мясной кластер, дин ковыси сатыватыр, суяқтыкы. Текселіп келеді, сонда да біздер тағы қарап жүреміз, печаттарын бәрін. Сүт өнімдерінің сапасы, ет балықтың термиялық өңделуі, балдың табиғилығы, бақша өнімі құрамындағы нитрат, шыжық, ысталған балықтың микробиологиялық ластануы, май түрлерінің сапасына үнемі мән берген абзал. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.